Қаламыздағы көпқабатты үйлердің су құбырлары қыс мезгіліне дайын емес. Осылай деп мәселе көтерген су ресурстары маркетингі жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Анарбек Орман өткен жылмен салыстырғанда аяз кезіндегі құбырлардың қатып қалу көрсеткіші азаймай отырғанын айтты. Оның алдын алу мақсатымен аталған мекеменің мәжіліс залында дөңгелек үстел жиыны өтті. Сондай-ақ жауаптылардың кемшіліктері мен міндеттері сараланды. Қазіргі уақытта Шымкент қаласында көп қабатты 2343 тұрғын үй бар. Су ресурстар маркетинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандарының мәліметінше, бұл үйлердің 1011-і 40-50 жыл бұрын салынған. Тиісінше барлық ішкі инженерлік инфрақұрылым ескірген және қайта құру, жаңартуды қажет етеді. Бұл әсіресе су және кәріз желілеріне, жертөле бөлмелер мен кіреберістердегі жылу желілеріне қатысты. Үйлердің ішкі жүйелерінің ескіруі жылыту маусымына дер кезінде дайындалмағандығы салдарынан 2023 жылдың қаңтарында көпқабатты үй тұрғындары біршама қиындықтарға тап болды. Кешегі аязда қыста 22 мен 23-тің арасында ол 130-дан артық үйлердің жер төлесіндегі анау баспалдағындағы подъездіндегі құбырлардың бар қатып қалды. Сонда күндіз түні жұмыс істеуге бізге дұрыс келді. Көп қабатты үйдің сыртқы қабырғасына бастап қағандардың бәрі ол тұрғындардың өздерінің есебіне мына кондоминиум құрылу керек, үй басқармасы болу керек. Оның біреуі де жоқ. Әзір Шымкенттегі қалада көп қабатты үйлердің бәрі былай айтқанда иесіз, орыс айтқанда бесхозный бәрі. Өйткені әрбір тұрғын үйде управляющий объект кондоминиум үй басқарушының ағымды текущий счеты болу керек, сберегательный счеты болу керек. Одан кейін мына әкімшілікке мынау жыл тұрғын үй қатынастарында жазып қойған, сіздер мынау жилищный инспекциямен бірге ұйымдастыруларыңыз керек, жоспар құрылу керек. Содан кейін осы мынау коммуналдық қызметті реттейтін мекемелермен бәрінің келісім шартқа тұру керек. Осында жұмыстардың бәрі олқылықтар болып үлкен кемшілігі батыр. Кондоминиум басқармасының өзі ағымды шоты болу керек, есеп шоты болу керек, күрделі шот болу керек. Ал енді осының егер олар өз міндетін орындамаса, онда тұрғын үй инспекциясы заң жүйесінде шара қолдану керек қой, солай ма? Сөйтіп жазып қойған ғой заңды. Соны неге істемейміз енді? Не себеп? Не кедергісіздікке кәнеді? Жиынға аудан әкімдерінің, тұрғын үй инспекциясының, әділет департаменті, кәсіпкерлер палатасы, басқарушы компаниялар мен коммуналдық қызмет түрлерін жеткізушілердің өкілдері қатысты. Басқосуда қыстың қамы ортаға салынып, біршама пікірталас туды. Басты себеп орталықтың жедел желі қызметіне күн сайын ескі үлгідегі көпқабатты үйлерден авариялық жағдайлар туралы шағымдар түседі. Осылай жалғаса берсе, ескі көпқабатты үйлердің ішкі жүйелерінде ауқымды апат болып, жүйенің бұзылуы да ғажап емес. Ал көпқабатты үй тұрғыны түсіндірме жұмыстарымен шектелу жеткіліксіз, тиісінше заңгер бекіту қажет екенін айтып ұсыныс білдірді. Окна пластик, мынандай безобразие жоқ бізде, но у нас уже оси 2 жыл болды, да, осиге. Вот уже қанша документ 2 жылда жиналды. У нас юристы, бір нәрсе, вот что-то мы не понимаем, бір, от кого спросить, хотя бы бүкіл Шымкентке бір юрист болу керек қой мына осиге. Что-то такое спросить мы не без өзіміз түсінбейміз, мысалы үшін. Аняқа барсақ, тоже не знают, куда идем, тоже не знают. Либо біздің куратор, например, ну, помогают куратор акиматские, но этого мало, надо юрист. Мысалы үшін, вот эти юрлица бар ғой, они должны нам деньги платить осиге. Дұрыс па, дұрыс емес па? Да, и сол ақшадан хотя бы вот текущий счетқа жинап где-то что-то тоже мы сами должны. Өзіміздің үйімізге қарамасақ кім қарайды оған, например? Үкімет уже что-нибудь демейді оны, правильно? Нет, это на нашей шее сол. А так-то мы все сделали, капитальный ремонт жүргізгенбіз. У нас канализация істеп тұр, крыша істеп тұр. Енді оны айтып отырғаныңыз орынды. Онда юридический консультацияның бәрін ауданның әкімшіліктері береді. Бар ғой сіздерде етеш, мына ауданның әкімшіліктері, осыларға жүріңіз. Бірақ сізге негізгі осындай жол жүрті көрсететін тұрғын үй инспекциясы. Сіздермен бірге қатты жұмыс істеу керек. А бірақ бұл кісілер әлі өзінің жұмысын, жилищный инспекция бар екенін халық білмейді керек болатын болса. Міне бір сіздермен барды ма, осы кісі сіздермен бір рет жолықты ма? Жолыққан болса, осы кісілердің құзырында мына.
үйшілік инженерлі инфрақұрылымның ескіру мәселелерін шешудің тиімді тетіктерінің бірі өзін-өзі басқару органдарын, яғни мүліктің меншік иелері бірлестігі мен жеке серіктестер құру. Олардың көмегімен тұрғындар жөндеу жұмыстарын жүргізіп, қаржы ресурстарын мақсатты және жоспарлы түрде пайдалана алады. Дегенмен қалада өзін-өзі басқару органдарын құру мәселесі толық шешілмеген. Біздің мекеме тарапынан жаңағы үйлерде, көпқабатты үйлерде сумен қамтамасыз жүйелерін, сумен қамтамасызды жалпы қамтамасыз етуді үздіксіз іске асыру үшін біз солармен келісімшартқа тұру жұмыстарын бастаған едік. Алайда жаңағы тіркелген 131-дің ішінен бізбен тұрғаны бар жоғы 34 қана жаңағы осы нысаны болды. Оның әр қалғандары әртүрлі себептермен бізден жаңағы келісімшартқа тұруға бас тартты. Біреулерінде жаңағы тұрғындар білмейді, біреулерінде ондай құрылған мекеме жалпы біз өзін-өзі мойындамады деген сияқты әртүрлі себептер бар. Сайып келгенде бұның барлығы ертеңгі күні алдағы қысқы мерзімдерде біздің осындай көпқабатты үйлерде тұрақты сумен қамтамасыз ету ете алмай қалпының болуына әкеліп соғуы мүмкін. Былтырғыдай тағы да қатты аяз болатын болса, жаңағыдай үйлерде ол сумен қамтамасыз ету мүмкін емес. Тағы да қайталануы мүмкін. Сондықтан бүгінгі мына біздің дөңгелек үстелге барлық аудан әкімдерінің өкілдері шақырылды. Одан тұрғын үй қатынастары жөніндегі мемлекеттік орган басшылары шақырылды. Барлық проблемалар осы жерде айтылды. Заң аясында жұмыс істеу үшін мына тұрғын үй инспекциясы деген арнайы мекеме бар. Сол өзінің заңда белгіленген құзыретінің көлемінде тұрғын үйдің иелерімен бірге жұмыс істеп, осы мына барлық іс-шараларды атқарып, қысқа дайындықты міндетті түрде атқарып шығу керек. Онсыз біздің алдағы уақытта мына халықты тұрақты ауыз сумен қамтамасыз ету мүмкін болмайды. Статистикалық мәліметке сүйенсек, биылғы аяз кезінде көпқабатты үйлердің су құбырлары қатып қалуы бойынша 252 үйден мәселе туындаған. Жертөлелеріне суық ауа кірудің алдын алу шаралары жасалмағандығы басты себеп. Ал тұрғын үй қатынастары заңында тұрғын үй инспекциясына арнайы құзыреттер берілген. Мекеме тұрғындармен бірлесіп жұмыс жасап, қысқа дайындық шараларын атқаруы тиіс. Үй иелері бас тартса, айыппұл арқалауы мүмкін. Бағдат Базарбай, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.